Ғылымға бүгіннен бастап ден қою болашаққа деген сенімді білдіреді. Сондықтан дамыған елдер ғылыми техникалық саланың дамуына баса көңіл бөледі. Қырғызстанның ғылым қайраткерлерінің пайымдауынша елбасының ішкі жалпы өнімнің 3% ғылымды қаржыландыруға жұмсау туралы шешімі нағыз стратегиялық тапсырма. Президент әсіресе қолданбалы ғылым саласын дамыту оны жете меңгеру туралы мәселеге көңіл бөлді. Өйткені дәл осы тұрғыдағы жетістіктер бүкіл техникалық үрдіске ықпал ететін күш болып саналады. Нанотехнология саласында ең үздік нәтижеге ғылым мен қуатты өндіріс орындарының бірлесуі арқасында ғана қол жеткізуге болады. Қырғыз ғалымдарының айтуынша, Қазақстанның индустрияландыру бағдарламасы мемлекетке қажетті өндірістік база құруға негіз болады. Конечно, Казахстан безусловный лидер. Әрине, Қазақстанның Евразиядағы көшбасшы ел екені даусыз, және Ресейге ең жақын ел. Ал ол жақта ғылым өте жақсы дамыған. Қазір қазақ елінің мықты ғалымдарының көпшілігі Мәскеуде еңбек етуде. Нұрсұлтан Назарбаевтың ғылым саласын қаржыландыру туралы шешімі өте дұрыс деп ойлаймын. Бұл президент өз халқына, зиялы азаматтарына сенімен қарайды деген сөз.